Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен бірге шоколадный сметанник дайындайтын боламыз. Ол үшін қамырына қажетті заттар: ұн, ерітілген сары май, бір жұмыртқа, қант және де ұн қопсытқыш және ас содасы қажет болады. Қамырын дайындауға кірісек, ең алдымен таза ыдысымызды алып, ерітілген сары майымызды құямыз. Сары майларыңыздың майлылығы жоғары болғаны абзал. 72-де 5, 82-де 5 деген сияқты. Одан кейін қантымызды саламыз және бір жұмыртқамызды қосып, осы үшеуін жақсылап араластыратын боламыз. Қанты жақсы еруі үшін жақсылап осылай венчиктің көмегімен араластырамыз. Бізде қантымыз, жұмыртқамыз және сары майымыз өте жақсы бір-бірімен араласты. Одан кейінгі кезекте ұнымызға ас содамызды, ұн қопсытқышымызды салып, ұнымызды жақсылап бір араластырып жібереміз қасықпен. Одан кейін барып електің көмегімен жаңағы сұйық массамызға ұнымызды салатын боламыз. Ұнымызды осындай 3-4 кезеңге салып, електен өткізіп салсаңыз жақсы болады. Егер де сізге менің видеом ұнап жатырса, міндетті түрде осы каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Рахмет. Біздің пирогымыздың қамыры дайын болды. Рецептте көрсетілген ұнды салыңыздар, сол мөлшерде артық ұн қоспаңыздар. Өте сондай біркелкі песочный тесто шықты бізде. Енді осы қамырымызды пакетке салып, холодильникке 20 минутқа тындырамыз. Начинкасын дайындауға кірісек, бізге қаймақ, 3 жұмыртқа, қант, 2 плитка Қазақстан шоколады, яғни 200 грамм шоколад қажет болады, сары май және какао қостым. Мына жерде видеоға менде түспей қалыпты. Ең алдымен шоколадымызбен сары майымызды ерітетін боламыз. Мен водяной баняда еріткелі жатырмын. Сіз микроволновкада ерітсеңіз де болады, өз қалауыңызда. Бұл жерде жақсы шоколад, сапалы шоколадты таңдаған маңызды, өйткені пирогтың дәміне бұл әсер ететін болады. Толықтай шоколад пен майды ерітіп, ешқандай түйіршіктер қалмайтындай етіп ерітіп алыңыз және міндетті түрде суытып қойып қоятын боламыз. Ыдысымызға 3 жұмыртқамызды және қантымызды салып, венчиктің көмегімен жақсылап қант ерігенше араластырып алатын боламыз. Қаймағымызды да салып жіберемізде жақсылап венчиктің көмегімен араластыратын боламыз. Одан кейін барып суып тұрған, жаңа суытылған шоколадымыз бен майымызды осының үстіне құятын боламыз. Құйып, жақсылап тағы бір араластырып жібереміз.
Осы шоколадты массамыздың үстіне сапалы какаомызды салатын боламыз. 1 ас қасық жарым. Менде рахаттың какаосы, яғни бұл түсін беруге, дәмін беруге өте маңызды. Венчиктің көмегімен тағы да жақсылап араластырып жібереміз. Ешқандай да түйіршік қалмауы қажет. Формамызды дайындап аламыз. Менде диаметрі 24 см. Менде разъемная форма, бұл асты алынады. Форманың астына аздап жабысып қалмас үшін аздап ұн сүйіп жібердім. Холодильниктен тестімізді алып, қолымыздың көмегімен жайып алдым. Сіз оқтаудың көмегімен жайсаңыз да болады. Өз қалауыңызда, маған осылай қолмен жайған өзіме ыңғайлы. Осының үстіне жаңағы начинкамызды құямыз біркелкі етіп. Пешіңізді міндетті түрде 160 градусқа алдын ала қыздырып қойыңыздар. 160 градуста 35-40 минуттай пісетін болады. Мінекей біздің пирогымыз дайын болды. Бөлме температурасында бірінші салқындатып аламыз, одан кейін холодильникте міндетті түрде 2 сағатқа кемінде салқындатып алыңыздар. Өте дәмді болып шығады, міндетті түрде жасап көріңіздер. Шоколадты қатты жақсы көретін адамдарға бұл таптырмас пирог деп ойлаймын. Өзіме өте қатты ұнады. Барлықтарыңызға ас болсын. Соңына дейін видеоны көргендеріңіз үшін алғыс білдіремін. Сіздермен болған Анар.